Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Ресейлік шекарашылар Қазақстан жерінен контрабандалық жолмен таспақа алып өткен азаматтардың жолын кесті. Орта азиялық деген атпен ерекше қорғалған 4100 дана таспаға қазір өз мекеніне қайтарылды. Бір жарым ай бойы көліктер жүрген тіршілік иелері дін аман. Оқиға 7 маусым күні Ресей мемлекеттің Орынбор педагогикалық университетінде болған. Күдік тудырған жүк көлігін тінту барысында Қазақстаннан 4000-нан астам таспақаны заңсыз алып өткен анықталған. Олар Орынборға апарған, Орынборда педагогикалық институтта ұстаған, содержат еткен, бізді шақыртып, беріп жіберді. Біз оны Орынбордан бері қарай Түркістан облысына арыс өлкесіне арыс қаратау қорығына әкеліп міне қоныстандырып жатырмыз. Елге қайтарылған бауырмен жорғалаушылар дін аман, өз мекендеріне сау жеткен олар арыс қарақтау республикалық қорығына жіберілді. Ұсталғаннан бері 1.5 айдай уақыт өтіпті. Ол осы уақыттың ішінде мына ресейлік біздің әріптестеріміз соларды жаңағы өздерінің мамандары бар, кәдімгі осындай жануарлармен айналысатын. Солар осыларға барлық жағдайды жасап күткен екен. Енді ол кісілерге көп рахметімізді айтамыз. Арыс қарақтау республикалық қорығы Түркістан облысындағы табиғи қорғалған аймақтардың бірі. Қазір мұнда құстардың 118 түрі бар. Олардың бірқатары қызыл кітапқа енгізілген жыртқыш құстар. Қосмекенділер мен бауырмен жорғалаушы жануарлар көптеп кездеседі. Соның негізгісі Орта Азия тасбақасы. Тасбақалардың қазіргі жіберілген жағдайлары өте жақсы. Өз қорығына жетті. Қазіргі бас дәрігерлік малдығыдырмен бірге бәрі көрініп, бәрі өзі жайына кетіп атыр. Толық 4100 данасын жіберіліп, ішінде бір екші өлігі бар. Қылмыстық іске барған азаматтардың ісімен Ресей мемлекетінің тәртіп сақшылары айналысуда. Өз кезегінде олар еліміздің табиғатына зиян келтіргені үшін айыппұл төлейтін болады. Арыс қаласынан Перизат Биназарқызы, Ербол Махашев, Тұран Ньюс.